Ұйғыр ауданында ең соңғы елдімекен интернет желісіне қосылды. Аталмыш жобаны цифрлық технологиялар басқармасы бастамасымен Транстелеком акционерлік қоғамы іске асырған. Заман игілігіне кенелген Рахат ауылы тұрғындарының қуанышымен тілшіміз бөлісіп қайтты. Бүгінде ұялы телефонсыз немесе интернетсіз өмірдің өңі кірмейді. Айналадағы болып жатқан уақиғалардан хабар табу мен адамдар ара қарым-қатынастан бастап мектеп оқушыларының сабақ оқуына дейін осы интернетке байланған. Ал 70-тен аса түтіні бар Рахат ауылында осыған дейін бұл игілік атымен болмапты. Сөйтіп ауылдықтар заман көшінен кенжелеп қалған. Енді міне әрбір үйге жоғары сапалы кабелді интернет қосылып, ел қуанышы еселеніп отыр. Біз қаншалық жаңалы өзіміздің сабағымызды беріп, мектепте қалып, қосымша түнімен со жақты күнделік кезет толтырып, жаңалы 100% бағдарлама орындалу керек қой. Сондай жағдайларда жаңалы үйімізге келмей, сол мектептің ғимаратында отырып, күнделігімізді толтырған күндеріміз болған кеш қайтып. Ал қазіргі таңда сабағымызды береміз, мектептен қосымша сабағымызбен айналысамыз, үйімізге келеміз де, қол жетімді бізге интернет желісіне отырып, күнделігімізді уақытылы толтырып, бұжыбы тұжыбымызды қойып, оқушыларды қорытынды бағаларын шығарып, халыққа да тиімді, бала шағамызға да тиімді, барлығымызға тиімді болып жатыр. Айта кетсек, бұл жоба цифрлық технологиялар басқармасы бастамасымен жүзеге асқан. Транстелеком акционерлік қоғамы талшықты интернет жеткізу жұмысын өз мойнына алыпты. Сөйтіп айналасы екі аптаға жетпейтін уақытта шаруаларын соңына жеткізген. Мұнда әр үй 20,000 теңгемен қосылады, айлық төлемақы 5,600 теңгені құрайды. Ағымдағы жылдың 28 тамызында облыстық цифрлық технологиялар басқармасының бастамасымен Ұйғыр ауданының жалғыз интернеті жоқ Рахат ауылына Транстелеком акционерлік қоғамы талшықты оптикалық байланыс желісі арқылы жоғарғы жылдамдықты интернет жеткізді. Бұл дегеніміз жаңағы онлайн мемлекеттік қызмет алуға, сабақ үрдісін онлайн оқуға, жаңағы туысқандармен, жақындармен жаңа телефон арқылы, интернет арқылы байланысуға үлкен мүмкіндік береді. Рахат ауылында интернет бізде жоғары жылдамдықты джипон технологиясы арқылы қосылған. Тамыз айының ортасында жұмыстар басталып, тамыз айының соңында бір-екі аптаның көлемінде ауылға интернет тарту жұмыстары аяқталды. Қазіргі уақытқа дейін, яғни қазан айына дейін, бізде осы ауылда 70 үйден астам үй бар. Сол үйдің 62 үйі қазіргі уақытта жоғары жылдамдықты интернетке қосылып отыр. Цифрлық технологиялар басқармасы мамандарының айтуынша, жыл соңына дейін Балқаш, Жамбыл сынды Шалғай өңірлердегі тағы 5 ауылға мобильді интернет жеткізіп береміз деп отыр. Құрманжан Қасымжанұлы, Жандос Өмірбай, Жетісу арнасы.